Петропавлда қатарластарын жарақаттаған 9-шы сынып оқушысы психиатриялық есепте тұрған. Белгілі болғанда күдікті 1-ші 90-да депрессиядан емделген. Қазір оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Ата-аналардың айтуынша жасөспірім осындай қадамға лесоруб деген ойынның әсерінен баруы мүмкін. Енді оның анықтандығын арнайы құрылған комиссия анықтайды. Жантүршігерлік жағдайдан кейін барлық мектепте тексер жүргізіледі. Естеріңізге салайық, бүгін таңертең қаладағы нөмірі 4-ші орта мектептің оқушысы балта мен пышақпен 3 баланы жарақаттады. Қазір оның екеуі жансақтау бөлімінде ем қабылдап жатыр. Ал біреуіне алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Ну, я хотел, получается, зайти в туалет. Мен дәретханаға кіріп бара жатқанда алдымнан ол шығып балтамен ұра бастады. Маска киіп алған, қолында тағы пышақ болды. Осы кәмелеттік толмаған бала психиатриялық учетта тұрған және бәліністе жатқан. 2021 жылы ол бала сол психдиспансерда жатқан. Диагноз депрессия.